Сәлем, құрметті менің көрермендерім! Каналыма тіркеліп, лайк, подписка, комментарий, поделиться етіп отырыңыздар достарыңызбен. Бүгін біз дарбыздан шырын жасаймыз, табиғи, натуральный напиток жасаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жаздың күні ыстық болған кезде шөлің қанбай кетеді ғой. Сол кезде осы табиғи қарбыздан натуральный напиток жасаймыз, шөлің қанады. Осылай видеодағыдай еті мен дәнегін сүзгішке қойып қойып мыжып, ар жақта шырыны шығады, дәмді, әдемі болады. Жасап көріңіздер. Әнекей, қараңызшы, не деген жылдамдықпен жасайды, қарасаңызшы. Тух, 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 аямай мыжасыз ғой ананы, бар күшіңізбен ше. Түф, ананы қара, кино ғой, кино. Мән беріп қараңыздар жақсылап, киношный эффекті, эффективность. Не деген керемет эффекті мынау, кино. Табиғи шырынымыз дайын болды, қарбыздан жасалған. Ең бастысы, табиғи. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, поделиться етіп отырыңыздар достарыңызбен. Қоңыраушаны басып қойыңыз, жаңа видеоларды көретін боласыз. Осылай қазақша контентті қолдап отырыңыздар. Каналыма тіркеліп, лайк, комментарий, подписка жасап отырыңыздар. Назар аударып қарағандарыңызға рахмет.